алматы облысында бес күн бойы тауда адасып жүрген екі турист құтқарылды ресейден келген 11 адамнан тұратын туристік топ 2-ші мамырда саяхатқа аттанған тау жолының ауырлығы мен атмосфералық қысымның жоғарылауына байланысты инна яковлева мен менги кама топтан қалып аралтөбе ауылына кері қайтуды ұйғарған бірақ жолда адасып кеткен олар оныншы мамырда топтың басқа мүшелерімен кездесу тиіс болған екі турист қайтпағандықтан оларды іздеуге талдықорған жедел құтқару жасағының жеке құрамы төтенше жағдайлар бөлімі қызметкерлері 20 да тоқсан әскери бөлімнің қызметкерлері шықты барлығы қырық адам мен жеті бірлік техника және қазавиапа акционерлік қоғамының тік жұмылдырылды саяхатшылар Саяқат, 11-ші мамырда табылып тікшақпен қауіпсіз жерге жеткізілді Мы очень благодарны біз алматы облысының төтенше жағдайлар мекемесіне алғысымызды айтамыз олар іздестіру жұмыстарын бастағаннан кейін бізді бірден тапты